өзіңіз сіз ғой енді осы жерде басқарып келіп бізбен келдіңіз, сауаптан болсын. Енді сіздің неңіз тыңдайық осы керуеннің. Қарнымның ашы болсы, керуенді көргенім, сезгенім тек тәрбие. Сол үшін жаңағы ғылым мектебін қозғағаннан кейін мен айтамын, мына Құранманнан сахих хадис бар ғой. Сахих хадистің ең жоқ болса менде екі томдығы бар. Өткенде Гүлмираға беріп едім, бұл айтып берді, оқып түсінемедім ба, оқымадым ба білмеймін енді оны. Бұл екеуін қатар жүргізу керек те сабаққа, кіргізу керек. Сөйтіп қай күні болады, базар күні болады ма, базар күні іспесін алып Баян Байманнан жаңа сіздің ордаға түгел келетін қылу керек те. Түгел келетін қылу керек те, соның бәріне жаңағын оқып беріп, как мектепте әріп танытқандай оқып үйрету керек. Сонда да кітаптан алғаннан кейін аналар өздері ойланады. Мына айтқан бөлек, кітаптан бөлек болады. Кітапта жазылып тұр Алланың сөзі, пайғамбардың сөзі. Бүгін оны өзіне кішкене жақын алады да, түсінеді, мынандай болмайды екен ғой мына жүрісіміз. Біз бұлай жүрсек дұрыс болады екен ғой деген әңгіме болады. Біз елдің бәрі бізді көріп келе жатыр ғой. Біз халықтың айнасымыз, былайша айтқанда. Сол айнаны біз туралауымыз керек. Айна болуымыз керек. Сондай тәрбие көрсету керек. Ең бірінші біз өзіміз тәрбиелеп алайық әркім. Оңып тұрған ешқайсымыз жоқ. Соны жөнге салып алып, соны көн ары қарай жалғастыра берсек болады. Менің бүгінгі айтарым осы, басқа айтпаймын. Не үшін ұялдыңыз осы керуенде? Не үшін мақтандыңыз? Енді болады ғой бір, ой осы жақсы болды, ой осы жерде осылай бір өкініш келеді. Жаңа сіз жалпылай айтып кеттіңіз, осы бір несін айтып кетсеңіз. Мен жаңа кеше вокзалға келгеннен ұялдым, сәуле бір бақырып кетті, әнерді басына көтерді. Жұрттың бәрі қарап күліп жатыр. Мен сол жерден қатты ұялдым өзім. Ананың қасында әнерді отырған ғой ұялдым мен. Мен кетіп қалғым да келіп тұрды. Сондай сондайлар болыватыр ғой жолда болады. Сол үшін тәрбиені не тамсандырды? Жақсы жері қандай бір осы дұрыс екен. Жақсы жері шілерін көрді ғой. Осы дұрыс екен, осындай болу керек деп арасында болады ғой бір. Болған жоқ па не? Ұйымдастыру жағы қалай болды? Ұйымдастыру жағы жақсы. Кеше ғана Қарахан бабаның басындағы жай ұйымдастырып Қараманың бәрі әйтеуір сөйлесіп, соған жайды алғаның өзі аталардың жәрдемі, Алланың жәрдемі ғой, сөйлер дұрыс болды. Ал қалған жақты мен. Абыроймен өттік дейсіз. Абыроймен өттік дейсіз. Сөйлер бізге өте үлкен дәреже болды. Басқа жағы шыны шамалы. Жақсы. Міне үлкеннің көзімен айтқан сөз ғой, бұл кісіні шықпен қорықпайды, бір аяғы жерде бір көрде. Бір сәуле емес қой, қыздардың ішінде бар. Қыздардың бір 90 проценті бар. Тәрбиесіз. Жақсы. Бұны енді біз ескере жатамыз. Ескергенде қатты ескерген керек, сені ескеруге әдемелеп шығып, соны әдемі болып барып қайтса, мына Асылбектер тірлік істесе, жаңа мамамба екеуі. Жіберетін жіберіп, жібермейтін жібермей, бір екі күн, үш күн тежеп, даже зікірге де қатыстырмай сөйтіп тәрбиелесе, аналар кішкене өзі ұмтылады. Енді бір сөзде Асылбек айтып кетті ғой, сіздер осылай жүргенде ертең сіздің артыңызда шәкірттер жатыр, сіздер қандай өнеге көрсетесіздер деп. Осы жерде өте жақсы айтылды, осы сіз айтып жатқан жаңа. Біз әрқайсымыз, мен сол жерге қосылдым енді керемет, өйткені рас сіз сияқты менде өзім халықпен жұмыс істеп жүрмін ғой, менде цехім де бар, жаңағыдай халыққа да шығамын. Наурызымда да міне осы жолы барғанда бір сондай бір енді үлкен жаңа жерде бір ұятты болды, мені баруға бет жоқ деп қоюға болады, бірақ та жақсы өтті. Енді онсыз болмайды. Біз қазір үйде отырсақ ол болмас еді. Бәрі жақсы, ой күшті, бәрі жүріп жатыр. Ал енді сондай нелерді біз жүріп көріп болмайды деуге болмайды. Үйренеміз. Болдыру керек. Болдырамыз. Енді отырсақ қалай болады ол? Үйде мен отырып Құранды оқып, ақпаратты алып сөйтіп отырып жүрсем менде ешқандай кемшілік болмайды. Зиратыма барып келіп жаңағыдай. Сондықтан бұл
қателік те керек. Сүрініп, сүрінбейтін тұя жоқ дейді ғой. Сондықтан жақсы, өте жақсы пікір айттыңыз, рахмет сізге, шынайы айтқаныңызға. Ал, жігіт, сұрақ қойыңыз. Ал енді, иә, сұрақ сол ғой. Жаңағы осы міне керуенге келдік. Енді жетекші болып екінші рет шығып отырсың ғой. Жалпы енді қызмет істеп жүрсің, қамшы ерсің. Ал енді саған сөз бердік. Енді жалпы осы ағаның қасына келгелі мен тәжірибе жинап жатырмын ғой жалпы. Көріп осы Маңғыстау өңіріне екінші рет келіп отырып жалпы. Бірінші керуенде мен алматылықтармен келгем. Ол кезде Мұратхандар болды, Қалкендер болды. Қалкен бас жаңағы не болды? Керуен бас болды. Біз жақсы жай осы сіздер тәрізді жаңағы зираттап келдік. Енді уақыт келе біз де осылай қызметке тұрып жатырмыз. Енді шамамыз келгенше. Енді үлкендерден үйреніп бұрынғы тәжірибелер бар керуенді көргенбіз. Осы ағаға келмей тұрып та керуендер көргенбіз жалпы. Енді бұл керуеннің өзі киелі жерлерге келген кезде, осы зираттардың басына келген кезде бұл жерде өзі бір тылсымнан қозғайды адамды. Адамның бойында бір өрісін қозғап, жаңа іштегі нелер жаңағындай бой бермей, жаңағы аласұрып, жаңа бір өзгеше үйде жүргенде емес, мына жерде басқаша бір халде болады адамдар. Енді бұл біраз нелер болды ғой, енді жаңағындай сындар болды. Оны несіне жасамыз болып жатыр. Көбінде әйел адамдардың арасында болып жатыр. Әйелдер шығып жатыр. Жаңа атамыз айтып отқандай ұялдым дегендей. Енді аттарын атамай қойын ешқайсысын. Жалпы әйел заттары деп айтайын. Енді ер адамдарымыз өзімізді біздерден баша мүмкін кінә қателіктер мүмкін бастапқы кезде қолға алмай дұрыс бастамай кетті. Енді дұрыс бастамаған дегенде бұл жерде жаңағы сөзімізде құдайсыз құрайсынбайды дейміз ғой. Жалпы осы қағидан біз шамалы жіберіп алдық. Жаңағы Құраннан сұрату деген. Керуенге осындай өңірге, осындай аталардың басына баруға тізім құрылды. Сол тізімді Құраннан сұрату деген. Сол бізде ақсап тұр әзірге. Кейде не мұрайлы қараймызда жаңағы шыққан керуенмен шығып кетеміз қандай адамдар. Бұл жерде Құраннан сұрату деген бұл біз пенделер ойымен анау барсын, мынау барсын деп тұжырымдап шығара салмайды. Ол жерде тылсымнан келетін ақпаратпен жаңағы кімге рұқсат түсіп тұр, неліктен түспей тұрғанын оның бәрі айтылады сол жерде. Енді оның бәрін біз қазір соған тірелдік те іс жүзінде көрдік. Адамдардың көтеріліп кетуі, адам баласы ол жерге барғанда дайын емес әлі бойындағысын жағып үлгермеген жаңағы бұл керуеннің зираттың өзінің әлі қағидасын толық түсінбеген адамдар ортамызда болды. Жалпы өзінің көпшілікте ұстау деген сондай кемшіліктер болды да, сол кемшіліктер біз болдыртпау үшін жаңағыдай шығарудың алдында әлбетте Құраннан сұратылып шығу керек қайдан болсын. Енді қайдан болсын деп тағы да кесіп айтуға болмайды. Бұл жерде енді келген жаңадан келіп жатқан адамдар бізде өзі зираттың түр түрі бар. Жағалы аруақтардың жаңа әулие әмбиелердің басына қамшыдан өтпеген адамдар бар, өткен адамдар бар. Енді қамшыдан өткен адамдардың өзін жаңағы Құраннан сұратып шығару керек екен деген бізге қайтадан өзімізге бір белгілеп қойдық. Енді бұл жерде Алмай аға екеуміз. Енді бұл біз біріншіге осы неге жалпы керуен бастап шықтық. Енді бұл айтқанда зерттеп барлап шықтық. Барлаушы болып шықтық. Өйткені өзіңіз көріп отырсыз ғой. Мынау малды да құрбандыққа мал шалудың өзін біз қиналып қалдық, таппай жаңағыдай. Соның бәрін енді қазір осы адамдар осы жерде жергілікті адамдарды танысып олармен нөмірлерін алып дегендей сондай жұмыстар жасап келе жатырмыз. Келесі неде
керуенімізді, осы бағытымызды дұрыстап жаңағыдай жұмыс жасауымыз керек. Соған біз біраз өзімізге тәжірибе алып келе жатырмыз жалпы. Ал енді керуеннің несі, енді осылай Құдайдың несі осылай болып тұрған шығар бізге. Осылай болу керек. Құдайсыз құрайсымайды дейміз ғой. Қателесіп болмайды. Иә, қателесіз біз жақсы неге түспейміз. Иә. Енді әр нәрсені үлеп шетін боламыз. Әр нәрсеге жаңағы Құраннан сұрап солай жүретін боламыз. Сондай нәрселер енді адамның да бір ақыл санасы толық болу керек қой жалпы айтқанда. Көпшіліктің ортасында өзін қалай ұстану сондай нәрселер жаңа адамыз айтып отыр алдым деп. Енді ол әрине көңілге жаңағыдай бір не салатын, қия салатын белгілі ғой әрине. Бірақ енді осы керуеніміз бұл жай болмады. Осы біраз нәрсеге жаңағыдай өзімізге иә түрткі болды. Өзімізге бір содан сабақ алатын керуен болды. Осы жолы енді сабақ аламыз. Енді бұл бейнетаспаны жалғыз сіздер бәріміз тыңдаймыз. Осы бүкіл Қазақстан бойынша өңірлер тыңдайды. Осыдан қателік істемеуге, осыдан сабақ алып, әрі қарайда дұрыс жұмыс істеуге, керуенді жүйесін дұрыстауға. Өйткені жаңа Гүлмирада ақпараттар алып отыр. Мынау қағидамызды енді жақсылап нақтылап жүйе құрып дұрыс қағиданы орындататындай қылдырып жаңа өзі де айтып кетеді қазір. Соны қолға алу керек. Соны бүкіл өңірлерге жүргізу керек бізге. Өйткені бізден де бөлек қазір керуендер шығады ғой. Осы ағаның маңайында жүрген адамдар. Ал енді басқаларына мен білмеймін. Біздің қағидаға жүре алам деген адамдар жүреді бұл жерде. Ал біздің қағидаға сай емес, біз орындай алмаймыз дейтіндер, олар әрине өздері жаңағыдай керуендеп өздері шығу, ол ішкі болған жаңағыдай тыйым салып жатқан жоқ қой, жалпы шыға береді. Бұл жерде мынау керуенді біздер бастап, міне сол керуен бастардың алдында осындай қағидалар қойылады, осындай шарттар болады келесіде. Соны орын соған лайықты болса адам баласы жаңағы шығады керуенге. Ал Құраннан жаңағыдай нелер рұқсаттар түспесе, онда режимеу керек. Жоқ, мен келіспеймін деп жатса, ол кезде де жаңағыдай жеке өзі шығып керуендеп келуге мүмкіндіктері бар қай адам болсын. Бірақ та мынау көпшілікпен осындай бір немен барғанға еш нәрсе жетпейді әрине жалпы. Бұл қағида өзгеріп тұратыны, бұл қағидалардың жаңағындай қатаң болатыны, ол өзімізге керек пайдалы нәрсе. Онсыз жаңағы біз жаңағындай малдар тәрізді жайылып кетеміз. Малдан ешқандай кемшілігіміз болмайды. Сол адам қалпында қалу үшін осы қағидаларды өзімізге дұрыстап бекітіп алуымыз керек. Мен өзіңе бір сұрақ. Кешіру білек. Адамды қалай, енді біз адамбыз ғой. Енді жаңа аға айтып отыр 90% біз енді жаңа қиындау кісілер шықтық, енді бәріміз енді несі бар ғой. Бұл менде де болуы мүмкін, сенде де. Осы жерде бүгін болған нені, мысалы, жағдайды кешіре аласың ба? Әрине, мен ешқандай ешкімге жаңағыдай ортада біреумен келіспей қалып жатса, біреу жаңағыдай айтып жатқанымызды тыңдамай жатса, оның бәріне мен түсінікпен қараймын. Өйткені айтып отырмыз ғой жаңа, біздің өзімізден кемшілік болды бастапқы осы сапарға шыққан кезде. Құраннан сұратпадық. Енді бұл кемшіліктерді әрі қарайда жасамауға тырысамыз. Бірақ та қанша жерден жаңағыдай бір не болып жатса да бізде мынау осы неге әуленің басына келген кезде адамды қозғайды қай кезде де. Ол өте сондай бір тылсымнан келіп тұрған нәрсе, оны біз түсініп білуіміз керек те жалпы. Енді
Adamda sünüp, osu adam jaksı olup ketsin degen nemen tilekpen, niyetpen jürmiz go jalpı. Eşkim bizge bireunun kewdesin itep tastap, bitip so degen jok. Bırak da adam düzelmeytin bolsa, ağanın bir sözü var. Oğan mümkündük ber, biraz kör. Bırak düzelmeytin bolsa biz eşkimge muhtaj emes biz deyip. Ağa, aytat bir sözlerinde. Sonuqtan adam danağday. Енді біз жерге біз қалай келдік өзі ағаның қасына, ең басында қалай келдік? Жаңағы бір рухани аштық болды, біреу ауырып келді, жаңағыдай сол есіне, жаңағыдай бір қателік істердің алдында соны есіне алу керек та, қандай да бір не болмасын, бірінші күні біз қалай бастадық, соны ойлау керек. Сосын қазіргі міне жасап отқан амалдарымыз арқылы сауап жинаған сауаптарымызды сол bir sözben, bir ismizben joğaltıp almaydı degen, sonday bizde oy bolu kerek, sonday oğum bolu kerek. Ütkene ağa sonday aytıp atır, ütkene jalğız bizder emes, talay, mine 3-4, men özüm 3-4 jılday baqıp qaldım, sol kezlerde qanşama adam kelip, ketip jatqandar da bar. Bunun bärin endi janağı kelgensin, adam balası kelgensin, bul ata ağamızın қасына, Тоқберген ағамыздың қасына келгесін, бір шешім қабылдау керек. Мен жүре аламын ба, жүре алмаймын ба? Жүре алмайтын болсам, онда үндемей ғана жаңағыдай өзінің жолыңды тауып, ары қарай кету керек. Артынан іштеме айтылмай, ешқандай сын салмай, әрбір болмай жатқан нәрсені өз екі қолы сынын біліп, жаңағыдай одан бір сабақ алып жүру керек. Жалпы мен айтарым. Енді жақсы, бұл жерде енді... Ал енді кешіре аласың ба, кешіре алмайсың ба дегенде, бұл жерде мен құдай емесім, бұл жерде бір құдай ғана өзі несін көрсетеді, білдіртеді. Пайғамбар емеспін дейді, пайғамбар емес, салыстыруға болады адамды. Құдай мен салыстыруға болады. Жоқ, құдай ғана несін көрсетеді деген ғой. Мен кешірмейім дегендер бар ғойсын. Ол біздің қолымыз емес қой, ол бір құдайдың қолында. Оны бәрі ертен ақ қарасын көрсетеді. Иә. Кім құлайды, кім әрі қарай та жүреді дегендей. Бұл жерде сондай ғой, тылсым бізде жай бір жерге барып жұмысқа тұрып алып, сол жұмысымызды істеп жүрген емес қой. Бұл жерде тылсым не бар? Сонымен байланысты бізде. Бәрі тылсыммен байланысты. Осы келгеніміздің өзінің әр әулеттен келіп отырмыз бір-бірден, былай ойласаңыз. Кейбір жерлерде семьясымен келіп жатқандар бар. Бұл жерде өзі тылсымнан бір құдайдан салған бір ақпарат бағдарлама бар. Сол бағдарлама аманатты орындауға бәріміз келіп отырмыз бұл жерге. Бұл ойыншық нәрсе емес. Енді басқалар, енді сырттағы ағайын жұрттарымыз оны түсінбеуі де мүмкін жалпы. Бірақ біз осы жерге таңдалғансын құдайдың несімен келіп отырмыз. Ал енді бұл жерде адамның өзінің ары қарай да алып кетпеу ол адамның өзіне байланысты енді. Оның жаңағы күшіне, жаңағы алған, жаңағы өзіне рухани жаңағы білімін несінен содан ары қарай да алып кетуі ол адамға байланысты әрине. Енді осы жерде екі не барды ғой, уазик пен жаңағы машина. Екі жерде екі бөліп отырғыз, үлкендерді бір жаққа, жастарды бір жаққа. Осы жерде үлкендер кішкене сын айтылып жатыр жастарға. Сен жас енді ол біз де адамбыз ғой, біздің көлеңкеміз бар, біз де үйреніп жатырмыз жағадан. Кеше ғана киіндік деуге болады. Бізге қандай не айтасың? Ақыл дей ма? Бір сондай ұнамаған бір болды ма үлкендердің арасында? Жалпы айтуға болады да. Не жеке айтуға болады? Енді айтып отырмын ғой, біз бұл жерге бір немен ерекше мына үлкендер еді, осылай істемеу керек еді деген сияқты болды ма? Жоқ, олай айта алмаймын әзірге. Ондай айтудың да қажеті жоқ. Жалпы біреу анда мұндай, мына мұндай деген. Жоқ, мұндай емес, жалпы. Жалпы өзгеру керек пе әлі үлкендерге? Өзгеру керек пе? Жаңа бастады ма? Жоқ па әлі? Бастаған жоқпыз ба әлі? Жоқ, біз әлі жетісіп бір орында тұрмыз иә. Біздің өзгерісіміз, жетістігіміз ағамыздың бір 50% алсақ ағамыздың қазір ағамыздың өзі несінен тәрбиесінен иә
сол кисиден бир 20% алсак, сөз өзү мүмкүн айта болотча, бирок бизде әле өзүбүздүн мүнөзүбүздү, булай жыл боюмуздагы жынды байлап устай алмай жүрмүз. Азырге сол сөз аскерибизде жана агабыз айткандай, шама аз, аз деге болот, жок деге болот. Жалпы ошеде не сунар эди сөз аскерин калай дамытууга болот? Не иштеп жүрөт? Сөз аскерин эди осындай мине керүүндөр менен осындай мине әңгіме дүкен құрып, ортамызда ағаларымызбен осылай отырып сөйлескен кезде, Аманбай ағамыз бар, біраз нәрселерді өмірден бастан өткізген, Қонысбай ағаларымыз бар, өмірден өткізген Ырысқали ағаларымыз бар. Енді осылай отырып, ол кісілерге сұрақ қойып отырып, осы жерден өзімізге бір ертеңге қалай болуымыз керек екен, соны тәрбиелейміз өзіміз бойымызда. Менде де кемшіліктер толып отыр. Ол мен ақпын, мен кереметтім, мен деген не жоқ менде. Менде де өзіме жаңағыдай үйренетін нәрселер көп. Енді бірақ бұл жерде сол тылсымнан кеп тұрған нәрселер біз кейде өзіміз түсінбей қаламыз, қалай не айтып жатқанымызды жаңағыдай өз шығып. Менікі көбінде әй адамдар бір қателік істеп отырса, мен неге арқам қосып кетеді кәдімгідей. Мен анандай енді ол да мүмкін оны да бір тежеу керек шығар. Тежеуге тырысып жүрмін осы керуенде, мен артық былай қатты кетпеуге тырысып жүрмін жалпы. Көрініп тұр. Иә, бірақ та жаңағындай айтып отырмыз ғой, мен бірінші рет келіп отырған жоқпын, екінші рет келіп отырмын. Жалпы керуендерде жүрген адаммын. Өзі жалпы мен қасапшы болып бастағым. Осы ең бірінші ата жылына келгенде мен бүкіл осы жердегі керуендегі малдарды сойып жүретін. Жалпы қасапшылықтан менде ең бірінші. Иә, ал енді содан ақырын-ақырын айтады ғой, ер адамға жаңа сегіз сырлы бір сырлы бір қырлы болып сол жаңағы біз бүкіл сол нені меңгеруіміз керек ер адамдар. Жаңағы тағы бір жерде айтып кетейік, жалғыз бойдақ жігіттерге айтып кетсек, бұл жерде бойдақ жігіттерге мынандай ағамыз айтады, артыңнан ертен сол жарын артынан өзі келіп тауып алып өзі жүреді деп. Иә, бұл жерде соған лайықты ер азамат болу керек. Атам қазақ бұрын қандай болған, ол сол неге жетуіміз керек. Біз айтамыз атам қазақ қандай болған деп, ол бәрімізде бойымызда тұр, бірақ оны жетілдіру керек, жаңағы шығару керек. Ол кейбір енді қасиетінде бар, қасиетінде жоқ нәрселер бар ғой әрине жалпы, бірақ та соны үйреніп соған адам бейімделуге керек жалпы, үйренуге тырысу керек. Енді бұл жерде жалпы осы топта бір бірімізді әйтеуір қосып бір бірімізге бір болып көбейіп нетеміз де бір болып шығамыз. Қаншаға бас болып жігіттер қосылып бір немен мықты жаңағындай не болып шығамыз жалпы.